қазақстанда жыл сайын ерлі зайыптылардың 15 бес пайызы бедеулікке ұшырайды аталған мәселені шешу үшін мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев халыққа жолдауында экстракорпоралды ұрықтандыру бағдарламаларын іске қосуды тапсырды бағдарламаның шапағатын қанша адам көріп отыр толығырақ әріптесің баяндайды Бұл Маңғыстауда экстракорпоральды рухтандыруға 267 квота бөлі жоспарланған. Бұлтыр өңірде ЭКОға 261 квота берліпті. 259 айел бағдарламаның шапағатын көріп, 156 айел жүкті болды. Нәтижесінде 12 келіншекке ана болу бақыты бұйырды. Ал бұл аңсаған сәбей жобасы аясында 41 айел жүкті болған. Сегодняшын день в області бүгінде облыста табиғи жолмен бала көтере алмайтын ерлі зайыптылардың саны жыл сайын көбейіп отыр биыл жеті жүз қырық сегіз жұп бедеулік бойынша тіркеуде тұр енді бұл жұптар аңсаған сәби бағдарламасы аясында денсаулық сақтау басқармасы арқылы экстракорпоральды ұрықтандыруға өтініш бере алады ем шара терапиялық жолмен яғни емделу процесі нәтиже бермей бедеулік диагнозы қойылған пациенттерге арналған экоға отбасылық жұптар да жеке адам да қатыса алады міндетті түрде үміткердің ерікті жазбаша келісімі болу керек қазақстан азаматы болу және денсаулық сақтау министрлігі белгіленген медициналық параметрлерге яғни репродуктивтік жасқа он сегізден қырық екі жасқа дейін қалыпты соматикалық және эндокриндік мәртебеге сәйкес келуі қажет мамандардың айтуынша жатырдың туа біткен және психикалық бұзулар аналық без ісіктері кез келген локализация, онкологиясы тіркелген науқаста экстракорпоральды ұрықтандыру жүргізілмейді в идут в Алдымен әйел жалпы тәжірибелік дәрігердің кеңесінен өтіп әр маманның тексерісінен өту үшін жолдама алады терапевт арқылы гинекологқа барып осы күнге дейін өткен барлық анализ қорттылар көрсетеді одан кейін біз әйелді репродуктологқа жібереміз біздің қалада олар екеу маманның кеңесінен кейін біз толық сараптама тағайындаймыз алынған барлық мәліметтер негізінде біз оны комиссияға жібереміз содан соң пациент процедураға рұқсат алалады айта кетейік міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі экстракорпоральды ұрықтандыру бағдарламасын екі мың он сегізінші жылдан бері қаржыландырып келеді елімізде бұл бағдарламаның тиімділігі орта есеппен он бес пайыздан қырық екі процентке дейін өскен экоға жолдама алу үшін алдымен тіркелген жері бойынша емханаға бару қажет дәрігерлер пациентті бедеулігі бар диспансерлік пациенттердің электрондық тіркеліміне қосады және бірқатар тексерулер тағайындайды сондай ақ емделушілер экстракорпоральды ұрықтандыру үшін клиниканы өз бетінше таңдауға құқылы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі бойынша экстракорпоральды ұрықтандыру процедурасын жылына бір рет тегін өтуге болады сағира өтепқызы нұрсұлтан нұржанов жаңалықтар